Енді Сарыарқаның Саршұнақ аязында қанша сағат қоғамдық көлік күтсеңіз де тоңбайсыз. Бүгіннен бастап елордада жабық, жылы, заманауи автобус аялдамасы қолданысқа берілді. Кең бөлмеде бейнебақылау камерасы мен Wi-Fi орнатылған. Автобустардың жүру бағыты белгіленген нұсқаулық та бар. Бір мезетте 30-40 жолаушы жылы жерде қоғамдық көлік күте алады. Әзірге мұндай аялдама Астанада біреу ғана. Болашақта халық көп жүретін, әсіресе әлеуметтік нысандарға жақын жерлерге 82 аялдама орнату жоспарланған. Ал жыл соңына дейін тағы 25 аялдама халық игілігіне берілмек. Заманауи аялдаманың құны 11 миллион теңге. Салыстырмалы түрде айтсам, Петропавлдағы аялдама павильонының құны шамамен 9 миллион теңге тұрады. Бірақ онда барлық жағдай жасалған дей алмаймын. Мәселен, Астанадағы аялдама мүмкіндігі шектеулі жандар үшін өте қолайлы. Кіріп шығу үшін пандус бар. Сондай-ақ кеш батқанда автоматты түрде жарық жанады.